Қырғызстанда шекаралық аймақ тұрғындарына қару-жарақ қолдануға рұқсат берілуі мүмкін тиісті заң жобасын депутаттар қоғам талқылауына ұсынды. Олардың пікірінше азаматтарға осындай құқық беру керек. Мұндай өзгерістер елдің аумақтық тұтастығы мен тәуелсіздігіне қол сұғу фактілерін алдын алуға және шекараны қорғап қауіпсіздігін қамтамасыз етуге ықпалын тигізеді. Шекаралық уәкілдер туралы заң 2005 жылдан бастап қолданыста. Заңға сәйкес шекара маңындағы аудан тұрғындарына шекара уәкілдері деген мәртебе берілген. Олар шекара қызметіне ақпаратты қолдау көрсетеді. Бүгінде Қырғызстанда 140 шекара уәкілі бар. Соңғы 5 жылда зардап шеккендер немесе жараланғандар болған жоқ. Психологиялық жақтан, өзінің саяси жақтан түсінігі бардығы болып атқан іштерге адекватты жоқ бере тұрғандай деңгейдегі талаптарды атқарған адамдарға құрал жарақ беріледі. Бірақ құрал жарақ, мен жаңа айтқандай, алардың үйінде болмайды. Құрал жарақ, егер де қоқысынан шекарада бір жанжал, конфликт, атышу болып кете тұрған болса, аларға келіп осы жерден алып кеткенге мүмкіншілік беріледі.